армысыз қадірмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы. Бүгін біз 2024 жылғы Нобель сыйлық иегерлері туралы сөз қозғайтын боламыз. Талқымызды бастамас бұрын студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Ақмаржан Ноғайбаева, СДУ педагогика және гуманитарлық ғылымдар факультетінің тілдік білім беру кафедрасының меңгерушісі, ассистент профессор. Қанат Оразалиев, менеджмент ғылымы және инженерия саласындағы PhD. Жансая Альмахан, Quantum Tech School, химия пәні мұғалімі, Кембридж және IB бағдарламалары бойынша сертификатталған маман, және халықаралық және республикалық олимпиада жеңімпаздарының тәлімгері, және Жексенбек Тоқтарбай, Сәтбаев университеті ғылыми қызметкері. Қош келдіңіздер. Биылғы Нобель сыйлығы туралы көп естіген боларсыздар жаңалықтардан. Бүгінгі біз талқылайтын тақырыбымызда Нобель сыйлығының ғылымға қатысты, яғни әдебиет туралы емес, бейбітшілік те және экономиканы қамтымаймыз. Біз таза физика, химия және физиология және медицина бойынша Нобель сыйлық лауреаттары туралы сөз қозғайтын боламыз. Енді бастамас бұрын осы жылғы лауреаттар туралы айта кететін болсақ, әр сала бойынша қандай жаңалық жасады, не үшін алды деген сұрақтан бастасақ. Мен химия саласын айтайын енді, өзім химик болғандықтан. Осы жылғы химия саласынан Нобель сыйлығы негізінен, мысалға, математикалық химия деп айтайық, computational chemistry, сол сарадалар алды. Олар жасанды интеллектті химияға қолдану саласында. Олар не істеді? Олар жасанды интеллектті қолданып, AlphaFold деген бағдарлама жасады. Сол AlphaFold деген бағдарламаның көмегімен олар адамның ген, немесе адам протеиндің құрылысын, ақуыздардың құрылысын анықтады. Ол не үшін керек дейсіз ғой? Мысалға, мен басынан ол туралы кішкене тарихын айтайын. Мысалға, ең алғашқы анықталған жаңағы ақуыз, қателеспесе, 1952 жылдар болу керек. Майоглобин деп ең бірінші анықталған ақуыздың құрылысы сол кезде анықталған майоглобин. Ол оның қызметі майоглобин. Ол денедегі адам денесінде, адам ағзасындағы оттегін сақтайды, қажет кезде беріп отырады. Яғни оттегін беріп отырады. Яғни біз ауадан оттегін семіреміз, ал осы майоглобин сақтайды, оны басқа клеткаға, басқа ағзаларға жіберіп отырады. Оттегін сақтайды ішіне. Кәдімгі оттегін сақтайтын тәңк сияқты. Ол 1952 жылы ашылған ең бірінші немене сол болатын жаңағы ақуыз. Соның құрылысы сол кезде ашылған. Одан кейін екіншісі 1953 жылы ғой, бір жылдан кейін гемоглобин анықталды. Біз гемоглобин қазір танысыздар бәрі. Гемоглобин қанның құрамындағы. Қанның құрамындағы ол жаңағы майоглобин мына денедегі бұлшықеттерге оттегін тасымалдап берсе, гемоглобин ол қанға оттегін тасымалдап отырады. Ол 1953 жылы анықталған, соның құрылысы. Соның құрылысын анықтаған үшін 10 жылдан кейін, 1962 жылы сол химиядан Нобель сыйлығын алған сол кезде ғалымдар. Сөйтіп сол біртіндеп анықталды. Жарайды, 1982 жылдары ғой деймін. Немесе одан нарырақ берейік болуы мүмкін енді жылдарында. Одан кейін біз инсулинді анықтадық. Инсулин дегеніміз адам ағзасында қанттың мөлшерін былай айтқанда есептеп жеткізіп беріп отырады. Артық емес, кем емес, дәл мөлшерін, қанттың құрамын яғни не жасайды, контролдап отырады қанттың бұрын. Яғни инсулиннің құрамын анықтадық. Сөйтіп біртіндеп келіп 1980 қанша жылдарға дейін 100 шақты протеинді анықтадық. Ал 93 жылға келгенде 1000 протеиннің құрылысын анықтадық. Сөйтіп біртіндеп дамып келіп 2022-23 жылға дейін 200 мың протеин анықталды. Негізі нақты санын білмейді ешкім? Нақты санын ешкім білмейді оны. Өйткені нақты санын шек жоқ оны. Өте көп болуы мүмкін. Бірақ әртүрлі протеини жаңағы мен айтқандай қызметі әртүрлі. Ол біздің өсуімізге көмектеседі. Адамның түсінің әртүрлі болуы, шаштың ұзын қысқа болуы, немесе адамның ауруы, немесе аурудан жазылуы бәріне жауап береді. Соның бәріне, соның құрылысы өте маңызды. Өйткені құрылысын білгеннен кейін сол сияқты жаңағы әртүрлі дәрілер синтездей аласыз деген сияқты. Ал енді қараңыз, 2022 жылы 200 мың протеин анықталды дедім ғой, ақуыздың құрылысы. Ал 2024 жылы жаңағы Нобель сыйлығын алған химиктердің құраған Демис Хасабис және Демис Хасабис пен Джон Джампер осы екеуі ғой. Дэвид Бейкер. Иә, ол жаңағы әйел, ол биолог, мына екеуі химик, химиктің ішіндегі жаңағындай математикалық химия, computational chemistry, сол бағытында. Олардың жасаған жаңа AlphaFold деген бағдарламасының көмегімен 214 миллион дана
Су ағуыздың құрамына 214 миллион дана. Өз қараңыз, ана жерде 200 мың болатын. Соның алдында бір жыл. Ой, бір жылдың ішінде 214 миллион дана. Оған жетті. Жетті. Ол енді ол не үшін керек дегеніңіз? Мысалға, біз өзімізді анықтайламыз ағуыздың құрамын. Құрылысын анықтайламыз. Өйткені ол үшін біз өте көп зерттеулер жасауымыз керек, тест жасауымыз керек. X-ray дифрактометрі дейді, NMR спектроскопия дейді, солардың бәрімен анықтайламыз. Бірақ оған өте көп уақыт керек. Оның әр жылы, иә, жүздеген жыл. Көп уақыт керек, енді жүздеген жыл болмаса да, енді бірнеше айлар кемінде. Одан кейін сіздің анандай құрылысы керемет жабдықтарыңыз болу керек, одан кейін жа қолданатын заттарыңыз таза болу керек. Ол жерде қате шығып қалу мүмкін. Қайта эксперименттейсіз, яғни күрделі басқышта қиын. Ал ана жерде енді жай есептеу техникасымен ғана, олар өте қысқа уақытта сол қарасаң, сол 2022-ші 200 мың болса, сол бір жылдың ішінде 214 миллион дана. Жалпы негізі мына Нобель сыйлығы туралы айта кетсем, мысалы қазір неге ғалымдарға жалпы Нобель мырза өзі белгілі бір ғалым болған, бірақ адам баласына жаңа зияны тигізетін нені ойлап табады, динамит соны неді саланы ойлап тауып, бұл қатты уайымға салынады. Одан кейін жаңа өзінің бауыры өмірден озған кезде ол бауырының аты емес, бұл Нобельдің атын жазып қояды. Альфред Нобель осы неде газетке шығады. Бұл өте қапа, одан естіп өте қапаланады, бірақ ода бір сұрақ туындайды. Болашақта мен жаңа жастарға мен қалай жақсы жағынан таныла аламын? Өйткені ол жаңа нені адам баласының дамуына зиян тигізетін нәрсені ойлап тауып қойғаннан кейін енді мына жақсы жағынан. Сосын ол жаңағы Нобель сыйлығын ғалымдарға берсем. Өйткені ғалымдар болашақта адамзаттың дамуына, елдің экономикасы дамуына өте үлкен үлес қосады деп жаңағы Нобель өзінің үлкен тапқан қаржы ақшасын бір бөлігін осы ғалымдарға береді. Ал енді ол ғалымдарға несіне пайдалы? Бірінші жағынан ол атақ. Жаңа жасаған атағын, жасаған жаңа ғылыми жұмыстарын жаңағы әлемге таныту. Иә, халықаралық деңгейде. Екінші жағынан ол мотивация. Белгілі бір жаңа өзін жасаған ойлап тапқаны белгілі бір қаржы алады. Үшіншіден ол жаңағы тек қана ол жаңағы Нобель сыйлығы бүкіл жаңағы өзінің ғалым өзінің ары қарай жобасын бүкіл әлемге танытады ғой. Танытқан кезде оған көптеген ұсыныстар түсуі мүмкін компаниядан, неден. Ол жағында да бір жақсы өзінің плюстары бар деп ойлаймын. Жалпы осыған дейінгі әріптестерім айтқан ойларының барлығымен келісемін. Қайрат мырзаның да айтқан ойымен келісемін. Нобель сыйлығы өте маңызды сыйлықтардың бірі. Негізгі мақсаты былай айтқанда қоғамда бейбітшілік орнататын, жақсылық алып келетін, қоғамға жақсылық алып келетін білімдерді қолдау ғой негізгі мақсаты. Сол үшін менің ойымша өте маңызды деп ойлаймын бұл сыйлық. Ғалымдардың танылуына, егер де ол сыйлық берілмейтін болса, ол ғалымды ешкім танымауы да мүмкін, оны ашып отқан жаңалығын білмеуі де мүмкін. Қоғамда қандай өзгеріс алып келіп жатыр ол ашылған жаңалық. Соны тану үшін, қарапайым халық білу үшін сондай сыйлықтардың болғаны өте маңызды деп ойлаймын. Мен Қанат мырзаның ойын толықтырғым келіп тұр. Егер Нобель сыйлығының тарихына қарайтын болсақ, ол кезде мысалы, егер былтыр бір Оппенгеймер деген фильм шықты ғой, көрсеңіздер. Ол жақта да ғалым не істеді, яғни өзінің білімін практика жүзіне айналдырып, бірақ адамзатқа үлкен қауіп төндіретін нәрсе ойлап тапты да. Содан кейін фильмді, иә, атомдық бомба қару ойлап тапты. Одан кейін фильмді қарасақ, оның бойында қандай өзгерістер орын алғанын көруге болады да. Яғни ғалым өмір бойына мүмкін ол ғылымға үлкен жаңалық келді, бірақ адамзатқа қарсы бір қару ойлап тапты. Сондықтан бұл жерде Нобельде де сондай бір ішкі бір күйзеліс болған байқай аламыз, егер тарихына қарасақ. Ол тарихта оны жастар немесе адамзат жаман атпен еске алғанын қаламады. Сондықтан да ол бүкіл өмірін осы Нобель сыйлығын, яғни тапқан ақшасын осы ғылымға арнады деп, пайдалы болсын деген ниетпен Нобель сыйлығын ойлап табуды ұсынған еді. Бірақ мен ойлаймын, бұл өте үлкен мотивация жастарға, жас зерттеушілерге. Өйткені жас зерттеушілердің бір мысал, кино саласында бұл Оскар сыйлығы болса, авторитетіне. Ал ғылым саласында бұл Нобель сыйлығы. Қателеспесем, Джон Джемпер де осы PhD-ін жақында ғана алды ғой, деймін, өте жас ғалым болған. Бәрі жазады ғой жаңағындай, иә. 39 жаста. Ең жас алғандардың бірі ғылым саласында. Сіз PhD-ді бітіріп, 2 жылда Нобель алатын жалғыз мүмкіндік деп айтамын. 39 жаста анау
жаңағы Денис Хасабис. Денис Хасабис 40 ол да жас 45 жасында ғана енді ғана келген өзі. Пікіріңізге рахмет. Мен ойымша да бұл сыйлықтардың басты екі мақсаты бар секілді. Біріншісі әрине ұзақ жылдар бойы жұмыс істеген ғалымдардың еңбегін елеу. Иә, ол кісілерге де жаңағындай еленетіндігін көрсету, қоғамда маңызды екендігін бір сезімін білдіру. Екіншіден әрине ашылған жаңалықтың өзін иә көпшілікке тарату. Яғни міне осындай жаңалық ашылды. Бұл тек жекелеген бір адамның, бір институттың жұмысы емес, ол бүкіл адамзатқа әсер ететін ашылу деп айтуға да келетін нәрсе секілді. Біз енді жаңа әңгіменің басына оралып жатырмыз иә. Химия туралы бастап кеттік. Бұл әрине жаңа Демис Хасабис пен Джон Джемперге және Дэвид Бейкерге үшеуіне берген екі түрлі, біреуі жаңағыдай моделін жасаған үшін дизайнын, біреуі бір топ Демис Хасабис пен Джонға не үшін берген жаңағы болжай алу алгоритм жасауына байланысты. Енді осыны аша кетсек, біз бастап кеттік, енді оның қандай әсері болуы мүмкін бұл жаңалықтың? Оның әсері өте керемет негізі. Мысалға адамдар, мысалға бір адам болуы мүмкін тілі шықпайған, сөйлей алмайтын болуы мүмкін. Ол не үшін? Себебі оның ДНК-сындағы бір ген соған енді әсер етіп тұр, соған жауап береді, яғни сөйлеуге жауап беретін ген болады, көруге жауап беретін ген болады, кейбір адамдардың көзі нашар көруі мүмкін, күшті көруі мүмкін, соған жауап беретін әртүрлі гендер болады. Немесе кейбір тұқым қуалау ауруларын, оны тудыратын гендер. Біз ол жаңағы протеиннің құрылысын анықтау арқылы дәл сол жерде генді таба аламыз. Ол жерде генді тауып, қазір гендік инженерия деген бар, оны қиып алып тастап, орнына жаңа CRISPR. Иә, CRISPR-Cas9 деген бар, солар. Орнына жаңа гендерді енгізіп, генін ауыстырады да, яғни ол сөйтіп тұқым қуалау ауруларын немесе жаңағындай бір гендік ауруларды емдеуге өте ықпал етеді. Қысқасы, бір айланып келгенде өлмей қоюға жұмыс жасап отыр ғой. Иә, ұзақ өмір сүру. Ұзақ өмір сүруге, иә, ұзақ өмір сүру. Адам не үшін қартаяды? Себебі оның ағзасындағы кейбір гендер бар, жұмыс жасамай өліп қалады, содан кейін біртіндеп адамдар қартаяды. Ал оның орнына қайтадан жаңа генді ауыстыратын болсақ, ол жаңағы қартаймайтын болса, яғни адам жас күйінде қала береді, мәңгі өмір сүреді деген сияқты. Вот осындай нәрсеге енді болашақта қолданбалы несі бар. Иә, болашақта енді қазір болжау қиын шығар, мүмкін солай да шығар, мүмкін болашақта соның бәрі орындалатын шығар. Ұзақ өмір сүруге, мысалы 200 жыл, немесе 500 жыл, немесе 1000 жыл өмір сүруге. Мысалға енді оның дамуын енді бір елестету қиын. Мысалы Мичио Каку деген физик бар, соның алдындағы бір сұхбатын тыңдаған. Ол кісі айтады, қазір адамның гендерін, бүкіл ақпараттарын жинақтап бір дискке сақтады дейді. Оның үшін ол 1980 жылдан бастап 20 жыл адамның Human Genome Project болған, сондай соның бәрін адам генетикасы шешіп, бәрін жинақтап сақтап қойған. Ол дұрыс. Сол кісі айтады, біз соны сақтап алдық дейді. Енді келесі бір диск болады, оған адамның санасын сақтаймыз дейді. Адам бойында санасын, білімін. Яғни оны диске сақтаймыз да, одан арғы физикалық тұрғыда адам қажет жоқ болады. Оны біз лазермен 1 секундта айға жеткіземіз, 2 секундта, 5 секундта Марсқа, одан бірнеше минутта басқа планетаға. Жай ғана сол лазермен адам санасын жібере саламыз, ол сол жақтан мұратта зерттеп бізге ақпараттарды беріп отырады. Ол жаққа біз физикалық адам барудың анауы не зымыран ұшырудың қажеті жоқ, болмай қалады дейсіз. Иә, оның қажеті жоқ дейді ол кезде. Енді ол бір болашақтағы іс қой. Енді қазір енді мысалы химияның дамуы, биологияның дамуы, немесе жаңағы жасанды интеллекттің дамуына қарасаңыз, енді мүмкін болатын шығар солай. Енді осыдан енді ары емес, 20 жыл бұрын енді жасанды интеллекттің енді бүгінгідей дамуын ешкім болжай алған жоқ қой. Мүмкін болжаған шығар, бірақ енді елестете алмайсыз да осындай екенін. Мүмкін болашақта жаңа Мичио Какудың айтқаны келіп, біз өзіміз осы жерде, біздің санамыз немесе жанымыз басқа жерде қыдырып айланып қайтып келіп, ана жерден басқа дене жинай салады дейсіз. Иә, иә. Бір денеден екінші денеге көшіріп енді сөйтіп мүмкін болатын шығар. Әбден дейсіз ғой. Негізі Жексенбек мырза, мен толықтай былай келсем, қазір таңда жасанды интеллект көптеген қатты дамып, көптеген мамандарды жұмысын жеңілдетіп жатыр. Ол ғылым саласына да өте қажет. Енді мысалға қазір таңда мына генная инженерия дейді, қазір генное редактирование дейді, сол яғни өте қарқынды дамып келеді, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Бірақ бұл қай жағынан тиімді? Қазір таңда мысалы ақшта белгілі бір Бостонский силиконовый долина бар екен, осы гендік өзгерістер жасайтын. Мен сол тарихын айтқым келеді, жалпы осы ген инженерия қалай дамып келді. Бұл жерде белгілі бір сол Бостон қаласында жаңа 80 жылдары губернатор болған өзінің әкімі, сол осы ген инженерия болашақты, бұл кісі
интуитивно білген, осын болашақты дамытуға жеттеп, Силикон долина салады. Оған және биомасса деген бизнесмендер жинайды. Барлық осы бизнесмендер жинап, осы сала болашақта дамиды. Бұл биотехнология саласы. Иә, биотехнологиясы қатты дамиды. Біз осы саланы дамытуымыз қажет, и бұл біздің елімізге экономикасын үлкен үлес алып келеді деп. Сөйтіп, бұлар жаңағы биомасса және өзінің индустриалды кнес сияқты бизнес комитет сияқты несін жинап, сол жерде үлкен қаражат салады. Белгілі бір уақыттан кейін сол қаражат қайтып келіп, керісінше үлкен кәсіпорындар ашылып, арғатай жаңағы фармацевтика саласында болсын, барлық салада өзгерістер алып келіп жатыр. Енді қазіргі таңда осы гендік өзгеріс, енді редактирование дейміз ғой. Иә, өңдеу. Ол қалай? Мысалы, әйел адам аяғы ауыр кезінде мысалы тапсырады ғой әртүрлі лабораторияда өзіңесін. Баланың сол жерде іште жатып, уже емдеуге болады, және геннің өзгеріп жүруге болады. Бала әлі туылмай жатып. Сонда бұл осы қарқында дамып келе жатыр да. Ол бір жағынан жақсы. Ал бір жағынан ол жаңағы бизнес. Ол фармацевтика сала. Қазір көп деген мысалы ген инженерия дамығаннан кейін терапия жағынан қолданады. Ал енді бұл жасанды интеллект осыған қосылу арқылы, ол жасанды интеллект қалай? Жасанды интеллектке мысалы баяғы берілген мағлұматты береді. Ол мағлұматты ол толық қарқында меңгереді. Ол меңгергеннен кейін ол нақты уже ана ғалымның жұмысын жеңілдетеді. Жылдамдатады. Сонда яғни бұл жерде біз мысалы ғалымдар осы белгілі бір жетістікке мысалға 20 жылдан кейін жету мүмкін ғой. Ал жасанды интеллект ол уақыт арқылы уже тез арқылы айтқандай айлар емес жұмсайтын бір қысқа сағат қысқа уақытта тез жетеді. Негізі сіз айтқан өте өзекті. Мысалға байқадыңыз ба, байқаған жоқсыздар ма, қазір жүкті әйелдерге мемлекеттен білесіздер генетикалық не тапсырады, тест. Кішкене генетикке барып алу керек рұқсатын. Менің жаңағы баламда ешқандай генетикалық не табылған жоқ дегендей. Бұның өзі кіріп кеткен ғой. Мысалы осыдан 20 жыл есте қиын да. Мысалы сіз генетика бойынша тапсырасыз анализіңізді, сосын бірден жаңағы балаңыз егер ауытқу болып жатса ескертеді сізге, сондай рисктер бар дегендей. Және сол секілді практикалар енуі мүмкін иә. Мысалы 15 протеиндеріңізді зерттепеңіздер деп мүмкін. Мысалға қазіргі жасанды интеллект тек есептеумен жүргізеді, мысалы компьютермен есептеумен. Енді болашақтағы, енді қазір біртіндеп дамып келеді ғой жасанды интеллект, көру арқылы. Мысалға біз көріп, мен сізді қазір бір біріңізді танып тұрмын. Енді жасанды интеллект енді осыған келсе, яғни көру арқылы адамдардың бір бірін ажыратып, яғни қайсысы жау, қайсысы дос, қайсысы қылмыскер, немесе қайсысы жақсы адам деген сияқты. Соған жетсе, онда әртүрлі адам сияқты роботтар жасалады. Оған жаңағы сананы енгізу оңай. Жасанды интеллект енгізіп, жаңағы есептер шығару, мынау эксперименттер жасау. Сол кезде кәдімгі роботтар кәдімгі адам сияқты, кәдімгі біз сияқты сөйлесіп, біз сияқты сізді көріп танып, жағдайыңызды сұрап, бала шағаңызды сұрап, солай істей беруі мүмкін. Ажырата алмай қалды мүмкін. Ажырата алмайсыз оны. Ол енді мүмкін сыртқы несінен, сыртқы бір қимылынан енді бір қысқа уақытта мүмкін енді бұл адам сияқты тез қимылдай алатын роботтар жасау қиын шығар, бірақ болашақта ол адамнан да жақсы еркін қимылдайтын, жаңағы жақсы ойланатын болуы мүмкін әбден. Назия ханым, қосарыңыз? Әсері туралы айтқым келеді. Негізінде осы жылғы Нобель сыйлығының иегерлері жасаған жаңалық ол ғылымда төңкеріс жасады десек те болады. Өйткені бұл жаңалық көптеген салаларға әсерін тигізеді. Оның ішінде медицина, фармацевтика, және де мүмкін материалдық химияға да, жаңағы жаңадан материалдарды ойлап табу. Немесе фармацевтикада көп процестерді жеңілдетеді. Тездетуі дәрі ойлап табу. Мысалы, дәріні клиникалық тесттен өткізу жеңілдейді әлдеқайда. Өйткені мысалы, ақуыздарды осыған дейін зерттеген кезде, былайша айтқанда адамның құрғақ денесі ақуыздан тұрады ғой негізінде. Құрылыс материалы деп айтады адам. Ал кейбір ақуыздарды мысалы зерттеу лабораторияда өте қиын. Ол мысалы ақуыз мысалы суда ерімеуі мүмкін, немесе оны белгілі бір жағдайға әкелу керек болу, мысалы кристалдандыру керек болады деген секілді сондай проблемалар бар. Ал қазір жасанды интеллекттің көмегімен ол мысалы примерный жаңағы несін шығарып береді, құрылысын, болжамды құрылысын шығарып береді. И сол арқылы қазір менің ойымша ол көптеген салаларға бір төңкеріс жасайтын секілді деп ойлаймын. Оның ішінде медицинада жаңағы гендік ауруларды осыған дейін айтқандай, яғни генетикада мүмкін мутацияланған бір гендер болса, соны алдын ала білуге мүмкіндік береді бізге. Жаңағы диагностика дейсіз ғой. Ойымды айта кетсем бола ма? Жалпы генетикаға байланысты айтыңыздар ғой, өзгеріс енгізу, алдын алу. Былай қарағандай болайын деп жатқан нәрсенің алдын алу болып тұр ғой, болайын деп жатқан ауруды тоқтату. Ауытқуларды тоқтату.
бір жақсы жағы да бар шығар, бірақ жаман жағы да болуы мүмкін да. Этикалық тұрғыдан дұрыс болмауы мүмкін ондай мәселелер ғылымда да. Соған да мән беруіміз керек секілді. И адамдарға бір выбор беру керек та, таңдау беруіміз керек. Яғни дұрыс па ол нәрсе жасалынған дегендей. Алдын алып бәрін адамды ұзақ өмір сүру керек па ол нәрсе, адамға ұзақ өмір сүру деген секілді. Ондай да сұрақтардан философиялық тұрғыдан қарау керек сияқты. Жалпы бастап кетті ғой пенге өмір туралы. Негізі бұл өте не деп ойлаймын, бағыт этикаға байланысты. Этикаға байланысты. И жасанды интеллект қолданыс қазір өте кеңейіп келе жатыр ғой. Дегенмен де ол да өте қауіпті мәселе. Жасанды интеллект көп нәрсені жасауы мүмкін, бірақ бәрібір де точно жасай алмайды да. Мен мысалға өзім қолданып анализдерге жасап көрдім. Точно анализ жасай алмайды, қателер жібереді, четко еш нәрсені шығара алмайды, кейде нақты еш нәрсені шығара алмайды, қателер болуы мүмкін да. И сондай қате тұжырымдарға сеніп те бай қате өмірге қауіп төндіруіміз де мүмкін. И жаңа генетикаға тоже мәселесінде тоже сондай кері жағы болуы мүмкін да, қауіпі болуы мүмкін, кері жағы болуы мүмкін. Сол жағында тепе-тең ұстау керек сияқты. И адамның араласуы міндетті түрде болу керек сияқты. Жасанды интеллектке сенгенімен де адам міндетті түрде ол нәрсеге араласу керек, қарау керек, тексеру керек, қайтадан ол нәрсені жасап көру керек, анализдерді өздері істеп көру керек. Өйткені адам бәрібір де жоғары интеллектуалдық тұрға, ол мәселеге басқаша қарайды, креативті тұрғыда қарайды, басқаша ойланады деген секілді. Полностью жасанды интеллектіге сеніп толығымен кешіріңіз сізге. Ол жаңа этика деп отырған дұрыс, сіз айтып отырғаның. Негізі ол этика дегеніміз не? Этика дегеніміз астан адамдардан басқасына рұқсат бермеу деген сөз. Ол не үшін керек? Ол енді барлық адамға оны еркіндік беріп қойса, ол әртүрлі адамдар әртүрлі кендік инженериян немесе әртүрлі роботтың әртүрлін басқа жасап, көзің көк болса екен енді мынау қысқасы адам жаралсын, адам дүниені құртып тастайды. Сол үшін керек болады. Мысалға неше жылдан клондауды білесіз, клон ба, клондап жаңағы сиырды алды, итті жасады, бір костюм салған көп елдерде, бірақ адамды жасауға рұқсат берген жоқ ешқандай. Адамды клондауға рұқсат бермейді жаңағы, өйткені ол жаңағы этикалық тұрғыдан. Енді оны адамды жасауы мүмкін, кім жасайды оны? Аса қажет жағдайда, бірақ өте құпиялы түрде. Тек солар ғана жасай алады, ол этика дегеніміз, жаңағы оларға этика жатпайды, оларға этика емес. Ол аса қажетті жағдайда, немесе сол аздаған адамдар өте қажетті мөлшерде. Ал бірақ енді клондауға дүниенің бәрін рұқсат беріп салса, олар әртүрлі адамдарды клондап шығарып салса, ол адамның дүниесін құртады ғой жаратылса. Мысалға генная модификация, сол көбейтудің несінде шықты ғой, өнімді көбейту. Продукцияның көп өнім беруі деген секілді, генді модификация, генді қалай еді қазақша? Генді инженерия, генді модификациялау, тұқымдарды солай жасады ғой, қазір сондай тұқымдар бар. Көп өнім беру, қарбыз мысалға көп өнім береді, ауруға төзімді болады деген секілді. Бірақ сол нәрсенің әлгінге дейін адамға әсерін білмейміз да. Пайдаланып жатырмыз, иә, ұзақ мерзімді әсерін білмейміз. Кейін біздің бала шағамызға қандай әсері болатынын білмейміз да. И соған білмей тұрып кейбір нәрселерді енгізіп жасай береміз. Былай қарап тұрған адам өте қауіпті нәрселер де. Әрі әлі былай ол тәжірибе әлі біткен жоқ. Мысалға Европа елдері мүлдем рұқсат бермейді өздерін Англияда продукциясын сатуға. Гендік продукциясы бар товарларды таппайсыз. Бар болуы мүмкін, только рұқсат берген бір магазиндерде. Оны да адамға жазылады. Ескертеміз деп. Ескертеміз. Өзің таңдауы береді да сізге. И ол продукция арзандау болады. Экопродукция қымбат, гендік өзгерсенген продукция өнімдер қымбат болады. Арзан болады да, гендік өзгеріске ұшырамаған эко-таза өнімдер қымбат болады. Сол бізде ондай нәрсеге мән беріп жатқан жоқпыз қазіргі таңда да. Ол да бір ойланатын нәрсе да. И жаңағы генетикаға өзгеріс енгізу деген қолынан келген адамға зиянды өзгеріс енгізіп жүру мүмкін да. Ол да өте қауіпті, сіз білмейсіз. Қай жағынан бар ол генетика, қай жағыңыздан сізге пайдалы, қай жағынан зиянды болатын. Сіз айтқаныңыз есіме түсті, осыдан 2 жыл бұрын Қытайда танымал кейс болды ғой. Жаңағы екі қабатты әйелге гендік модификацияға сәбиді енгізіп туған, және Қытай үкіметі кейін ол ғалымды түрмеге қамаған кәдімгідей. Ол кісі әлі күнге түрмеде отыр, жаңағы рұқсатсыз модификациялады деген нәрсе да. Дебат әлі жалғасып жатыр. Қосыңыз деп тұрған қатпыз. Бұл жерде био қару қатты дамып кетуі мүмкін. Бұған да өте абай болу керек, өйткені өздеріңізді білесіздер, әртүрлі вирустар шығуы мүмкін. Өзіміз біраз этаптан көрдік, этаптан өттік. Мысалы оған вакцина ойлап табудың өзі
белгілі біраз уақыт ол күллі адам баласына зиян тиіп кетті да. Сондықтан бұл жерде қалай айтқанда мен әріптестеріме қосыламын, этика жағынан болсын, заңдық норма болсын, және ол бірнеше чек-ап нелерін өту керек, тексерістен этаптан өту керек. Ол болашақта мысалы жарайды, ол генді өзгерістіру енгіздік, ол осы жолы жақсы болды, бірақ келесі оның баласы қалай болуы мүмкін, ол арғы жағы қалай болуы мүмкін, ол үлкен бір қалай айтсам болады, ұрпаққа әсер. Ол оны жасанды интеллект оны жасай алмайды, ұрпаққа әсер етуі мүмкін. Өйткені қазіргі таңда осы гендік инженерия арқылы былай не қарасақ, адам баласының логикасын дамытып, әртүрлі жаңағы клондар жасап жатыр, не жасап жатыр, жаңа Қытайда не басқа мемлекеттерде айтып отырсыз. Сондықтан бұл биоқауіпсіздікке әсер өте қарқынды болуы мүмкін. Көрмеден ойлап қалғанша, жаңағыдай біз көп этика мәселесін талқылап жатырмыз деп, негізі Нобель сыйлығы берілген кезде шынымен де көп талқылаулар осыған байланысты болады. Иә, ғылыми жаңалық өздігінен өте құнды, бізге үлкен мүмкіндік береді, бірақ сонымен қатар қандай әсері болады деген жиі талқыланады. Жаңа ғылыми орта болсын, жаңа көпшілік ортада болсын. Маған өзіме қызық болып көрінгені, мысалы биыл физиология медицинада, иә, мысалы Виктор Амбрус пен Гарри Рафкинді алған, олар микро РНК-ны жаңағы несін цепочкасының өзгеруін, тізбектерінің өзгеруін де зерттеген. Ол да былай қарасаңыз генетика жақын болып тұр. Менде бір сұрақ көп тұрды, неге осындай үлкен жаңағы фокус генетика, мына гендік деңгейдегі бір молекулярлық деңгейдегі өзгерістерге байланысты? Химия болсын, жаңағы медицина болсын, физиология болсын, бір бірін жалғастырып тұрған секілді. Ойларыңызша не үшін? Қалай дейсіз сұрағыңыз? Қазіргі мына Нобель сыйлығы енді ғалымдар отырып таңдайды ғой. Мысалға әлемде біз айтқан жаңалықтардан бөлек мыңдаған жаңалық бар негізі. Не үшін соған беріліп жатсын? Иә, неге осы жаңалықтарға беріліп? Неге осы сала көбірек беріліп жатыр қазір? Сабақтастық бар деп тұр ғой арасында. Бар ма деген сұрақ. Енді осы жылғы қызық, енді жалпы осы жылғы Нобель сыйлығын алған жаңа биологиядан да, химиядан да, физикадан да осы жасанды интеллектке қатысы барлардың бірі алды. Жасанды бірі. Енді ол жыл сайын Нобель сыйлығы берілген кезде енді әртүрлі жаңа үміткерлерді көреді ғой, енді әртүрлі жүздеген ғылыми зерттеу. Иә, өте көп ол жерде үміткерлер саны бар. Солардың ішінде кім қаншалық еңбек сіңірді соған қарастырып енді береді ғой. Жарайды, енді ол өз алдына ғой, енді олардың шешімі. Бірақ енді олардың шешімін өте дұрыс, негізі қателеуге келмейді. Өйткені жаңағы биологиядағы mRNA жаңағы тізбектерін анықтау, жаңағы гендік модификация, гендік инженерия, ол бәрі де өте маңызды нәрсе. Ол біріншіден ол ең маңыздысы ол адам әрине, денсаулығын адамның, соған қатысты әртүрлі дәрілерді ойлап табу. Сонымен бірге ол тек қана адам ғана емес, сонымен бірге басқа өсімдіктерді, басқа жануарларды, оларда да ген бар, оларда да немене бар, олардағы жаңағы жасушалардан тұрады деген сияқты. Соның бәріне пайдалануға болады олардың еңбектерін. Сондықтан да ол енді тек адам үшін емес, жалпы әлем үшін маңызды нәрсе ғой. Иә, маңыздылығы үшін дейсіз қазіргі үшін. Яғни жаңағы Нобельдің бірінші сөзі бар ғой, Нобель сыйлығы адамзат үшін пайдалы болу керек деген. Жалпы адамзат үшін пайдалы. Маған мысалы неге қызық болып көрінгендігі, әдетте Нобель сыйлығы тағайындалған кезде ол жаңалық әдетте 5 немесе 10 жыл бұрын ашылады, сосын содан кейін барып беріп бастайды дәлелдегеннен кейін. Бірақ биылғылардың көбісі өте андай жуырда болған, арасы 3-4 ақ жыл болған жаңалықтардың көбісі де. Соның өзі бір қызық факт секілді, сіз айтқан жаңағы. Қысқа уақытта біріншіден нәтиже шығып дәлелденіп қойды. Енді бұрынғыларына енді ұзақ уақыт кетеді ғой, мысалы кейбіреулер 20 жыл, кейбіреулер тіпті Нобель сыйлығын ала алмай кетіп қалғандар бар. Жаңағы мен айтқан жаңағы бірінші ақуыздың құрылысын тапқан ғалымдар деген Нобель сыйлығын алмай қайтыс болып кеткен соның. Өйткені арасында 20 жылдан кейін берілгенде олар уже үлкен жасқа келіп өмірден өтіп кеткен. Қазіргі таңда кез келген ғылымдағы жаңалықтарды жаңа бағалау мәселесінде қоғамға пайдасы бар ма, зияны жоқ па деп жан жақты сынайды ғой негізінде. Яғни жаңа sustainable development goals деп айтып жатырмыз ғой, иә, орнықты даму мақсаттары. Иә, орнықты даму баспалдақтары. Ол өте үлкен мәселе ғылымдағы. Кез келген ғылыми жаңалық қаншалықты орнықты жағдай жасайды қоғамға, қаншалықты біз орнықты дамып отырамыз деген нәрсені, мәселені көтереді да. Сіздің істеген жаңалығыңыз экономикаға зиян келтірмеу керек, сіздің істеген жаңалығыңыз адамзатқа, қоғамға зиянын келтірмеу керек. Жалпы жан жақты қарайды да ешқандай зиян болмау керек. Яғни солай қарап
менің ойымша сол жаңа сіз айтып отқан сұраққа осы жауап беретін сияқты. Яғни ғалымдардың ашып отқан жаңалығы қоғамға барынша жан-жақты алып барғанда, ол экономикалық тұрғыдан да, бизнес тұрғысынан да, адамзатқа пайдасы тұрғысынан да, жан-жақты тұрғысынан қараған кезде ол пайдалы, зияны жоқ болғаннан кейін де сол Нобель беріліп отқан шығар. Өте қызық пікір екен. Бізде бір Асқар ағаның, Асқар Жұмәлдаев ағамыздың бір интервьюін қараған кезде, ол кісі айтады, ғалым өмір бойы ғылымға өзін арнап бірде бір жаңалық ашпауы мүмкін дейді. Ол бір не сияқты дейді да, бір джекпот сияқты да, бұл өмір бойы айналса бір күнде бір нәтиже көріп үлкен бір жаңалық ашуы мүмкін дейді да. Сондықтан ең әуелі бұл жерде ғалымдардың басты мақсаты ол адам баласына, адамзатқа ол пайдасын тигізу. Белгілі бір ғылым саласын ол адамзатқа пайдасын тигізе алады. Ал кейбір ғылым саласын сол шығарылған жаңа, мысалға жаңалықтар оны арғата коммерцияландырып оны бизнес саласында әкелуі мүмкін да. Көрдіңіз бе? Ол мысалға егер мысалы қай мемлекетті ойлап тапса, ол мысалы технология сол мемлекеттікі болады. Яғни сіз бірінші сұрақ қойдыңыз ғой, қандай не пайдасы бар? Ол мысалға елге қызмет етеді дейсіз ғой. Ол бірінші әрине, ол елге қызмет етеді, өйткені ол технология сол елдікі болады. Өйткені патент сол. Енді бұл жерде жаңа сіз айттыңыз ғой, неге осы сала бойынша немесе бәрі ғалымдар осы сала бойынша қатты ізденіп жатыр деп. Мен ол ойымша бірінші жаңа ең әуелі адамзатқа пайдасы тигізу, екінші саласы ол коммерциализация, яғни бизнесқа. Яғни ол дамыған сайын біріншіден ол жаңағы елде дамиды, бизнес болады, арғата барлық жағынан уже қалай айтсам болады, конкурентоспособный болады. Бәсекеге қабілетті мемлекеттің бірі айналады. Қателеспесем осыдан бірнеше жыл бұрын не алды ғой, CRISP, иә, әдісі де Нобель сыйлығын алды ғой жасағандар. Былай қарасаңыз қазір үлкен неге айналды? Ол патент және сол патент лицензияны беру арқасында Harvard пен Stanford қойдым қателеспесем. Бірлесіп лицензияны сатудан өте көп ақша тауып жүр қазір. Сол әдісті қолдану үшін сатады. Мен тағы бір ойым бар. Бұл жерде любой мысалы кез келген өнеркәсіпте немесе бизнесті қарасақ, ең бірінші нәрсе ол процесті жеңілдету ғой. Процесті адамзат үшін жеңілдету. Сондықтан мен ойлаймын, осы жылға ашылған жаңалықтар ол көп салада жеңілдік алып келеді. Адамның мысалы бір 6 ай немесе 7 ай жұмсайтын уақытын бір күнге немесе екі күнге қысқартады. Сондықтан осы түрлі себеппен мен ойлаймын, осы себепке қарағанда шығар деп мүмкін. Көп салаға жеңілдік алып келуі мүмкін. Онда ол тұрғыдан кейінгі кезде айтып кеттік қой, жаңа биылғы ғылыми жаңалықтардың ерекшелігі ол жасанды интеллект қолданғандығы. Сол әдіске берген шығар. Сен әдісті қолданып дәлелдеген деген логика шығар бұл жерде. Мысалы физикада Джон Хопфилд пен Джеффри Хинтон. Мысалы Джеффри Хинтон AI-дың атасы болып есептеледі. Атасы дегенде терең нейронды оқытудың. Ол кісілер де физикадан, бірақ компьютер сайенс, компьютер ғылымының адамдар алып тұр да. Иә, былайша айтқанда, мысалы негізінде егер рак клеткаларын мысалы зерттеу ұзақ уақыт алған болса, қазір жасанды интеллекттің көмегімен ол мысалы адам бір күнде жасай алмайтын нәрсені ол мысалы 10 минутта жасап бере алады. Бірақ ол біздің енгізген ақпаратымыздың дұрыстығына да байланысты бір жағынан қарағанда. Жасанды интеллект ол тек қана жаңағы осы қазірге дейін ғалымдардың нәтижесін базаға енгізу арқылы ол жұмыс жасап отыр. Ол тек өздігінен бүйтіп ойлап ештеңе жатқан жоқ, ол сол базамен жұмыс жасайды. Қандай сіз тапсырма бересіз, ол сол баяғы енгізілген база бойынша ол соны дәлелдеп анықтап береді. Солай ма? Білмеймін, меніңше 200 миллион табу деген жаңа нәрсе сияқты. Ол еместер ма? Иә, оның әлде ол басқа ма алгоритм? Жоқ, ол дұрыс жағы да бар. Ол адамдардың ақпаратын енгізген, ақпаратына сүйеніп отырып жасайды. Екіншіден, қазір ол дамып кетті. Ол өздігінен де ойлай алады. Өздігінен де жаңа ақпараттар паттерн деп табады. Жасай алады. Сондықтан да ол қазір оның несі өте шектеусіз. Ол жақында мына Нью-Йорк Таймс қой деймін, қателеспесем. Мына ChatGPT-ді ма неге сотқа берді? Өйткені солардың базасын қолданды. Иә, өйткені олардың базасын біздің ұрлап кетті базамызды. Ұрлап қолданды деп. Ол жерде енді адам емес та, анау программа өзі ұрлап кетеді. Яғни ол деген не деген сөз? Жаңағы адамның ақпаратынан тыс ақпараттарды жаңағы өздігінен іздеп табу деген сияқты нәрсе ғой. Сондықтан ол қазіргі жасанды интеллекттер бірінші ана өзін өзі оқыта алады, өзін өзі дамыта алады. Сондай қуатқа ие дейсіз. Сондай қуатқа ие қазір. Мүмкін бір кездері жасанды интеллекттің өзі алуы мүмкін Нобель сыйлығын, иә?
адам көмегісіз? Жасанды интеллект дамыса, жаңағы айттым, мысалға біз робот болуы мүмкін. Енді жасанды интеллектпен бәрін қамтамасыз етілген, жаңағы айттым, жаңағы көру қуаты, адам сияқты көретін, адам сияқты ойлайтын. Сол кезде олар тіпті адам ойламайтын нәрселерді ойлап, жасап, мысалға пайдалы жағынан айтсақ, әртүрлі, мысалы химия жағынан айтсақ, адамзат істей алмайтын кейбір эксперименттер жасап, жаңа бір заттар шығару мүмкін. Ол өздігінен ойлап, оған біз ешқандай не бермесек те, өйткені соға дейінгі берілген ақпараттарды енгізіп қойдық, соларды байланыстыру арқылы жаңа ақпараттар ойлап. Немесе химиялық элементтердің бүкіл тізбесін жасап шығарды деген де, ашты десек. Иә, мүмкін жаңа элемент ашатын шығар деген сияқты. Өте қызық. Былай қызық идея болғанымен де, шынымен де қарасаңыз, ойланып қарайтын болсаңыз, қорқынышты да идея сияқты да, жасанды интеллект сіз үшін шешім қабылдайды, өздігінен оқиды, өздігінен білім алады, өздігінен жаңағыдай кемелдене алады. Сіз не үшін керексіз сонда? Иә. Былай қарағанда адамды басқарып кетейін деп тұр да, қорқынышты мәселе. Біз жасанды интеллектті былай құрал ретінде қолдануымыз ғана керек сияқты да, белгілі бір лимиттердің шеңберінде ұстау керек сияқты да ол нәрсені, жасанды интеллектті. И өмірімізді басқарып кетуге жеткізбеуіміз керек секілді деп ойлаймын. Бір жағынан өте қорқынышты идея. Көптеген мемлекеттер жасанды интеллект пайдалануға қарсы. Мысалы қазір студенттер дипломдық жұмыс жазса, жасанды интеллектпен жазып береді. Ал оны қазір таңда анықтайтын арнайы нелер бар, программалар бар да. Ол бір. Екіншіден, бұл қазір таңда мысалға сіз ағылшын тілінің сабақты сол ChatGPT арқылы үйренсеңіз болады. Ол сізге бағдарлама жасап береді, ол сізге белгілі бір жаңағы сөздік қорытты жасап береді. Бірінші үнемдеу емес уақытты. Бұрында мысалға оқу жоспарын жасайсыз, 2-3 күн отырып сізге 15 минутта оқу жоспарыңызды дайындап береді. Сіз бойынша оқытып берсеңіз де болады. Иә, ол да жақсы, бірақ бір жағынан кейбір қазір мамандар мысалы соны пайдалану арқылы өзінің қалай айтсам болады, интеллектісін пайдаланбайды. Мысалға хат жазған кезде де, мысалға сіз қазір мысалға немесе интеллектін аутсорсқа береді дейсіз. Дипломды жұмыс жазған кезде де, ол мысалға адам өзі ойланып, өзі соған келу керек қой, өзінің логикасын пайдаланып, өзінің интеллектісін пайдаланып, алған білімдік қорын. Ал ол керісінше анау білімдік емес, әрине жұмысы жеңілдететін шығар, бірақ адам баласын ол дамытпайды. Негізі Қанат мырзаның ойына келісемін. Бір ойларыңызды естіп күшті қуаттап отырсыздар. Негізі сол егер де жасанды интеллектке сене беретін болсақ, адамның ойлау қабілетінен айырылуы мүмкін да, жаңағы логикасы деп жатқан сол ойлау қабілетін өздігінен ойланып жасау. Иә, енді жақсы, мен енді аса келісе бермеймін. Енді алғашқы рет машиналар шыққан кезде жаңағы көмірмен жүретін еді ғой ол кезде. Иә, көмірмен жүрді, ол кезде көп адам күш керек болды, яғни көп жұмыскерлер келіп қойған жаңағы көмірмен жүретін машинаға. Одан кейін де біртіндеп жаңағы қазіргі іштен жаратын двигатель шығып, кәдімгі бензинмен жүретін машиналар шыққан кезде, сол кезде де сол замандардың адамдар шулаған екен, мынау не деген сұмдық, біздің жұмысымызды тартып кететін болды, біз жұмыссыз қалатын болдық деп. Енді одан кейін де машиналар шықты, керісінше жұмыс орны көбейді. Не үшін десеңіз, жаңағы машинаның әртүрлі бөлшектерін шығаратын адам керек, машинаны жүргізетін адам керек, механиктер керек, жөндейтін адамдар керек. Енді машина үшін өте көп, бір машинаны өндіру үшін өте көп деген жұмыс орындар ашылады. Сол сияқты енді жаңағы жасанды интеллекттен де енді оны бір аса қорқудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Ол қатты дамып кеткен кезде, қатты дамып кетсе, онда соған қажетті тағы да адамдар керек болады. Оны басқаратын адамдар, программасын жасайтын адамдар, жөндейтін адамдар, бір материал сайынс, сыртқы материалдарын жасайтын адамдар. Соған мысалға жаңа Қанат мырза дұрыс айтып жатыр, қазір жаңа ChatGPT мен нелер жазып береді дипломдарды деп. Иә, ол бәрі айтып жүрсің мәселе бар. Иә, қазір тағы да оған адам керек болды. Не үшін керек болды? Соны жазғанын анықтайтын антиплагиат ойлап табу керек болды. Міне жаңа жұмыс ашылды. Ағаң ол сондай антиплагиат ойлап табатын өте көп антиплагиат қайта өтетін адамы дейсіз ғой. Иә, яғни жаңа жұмыс орны ашылып жатыр. Енді ол қашанда енді мен ойламаймын, адамнан бір асып кететін бір жаңа зат шығады деп. Ол адам ішегі, ары қарай адамнан бір асатын бір мүмкін емес сияқты, бір жаңа зат, адамнан асып кететін бір жаңа заттың туы. Бәрібірде адамның күші, адамның ақылы, адамның жаңағыдай жұмысы қажет болады. Шығармашылығы. Мен толықтай келісемін негізі, айтқан тәуекелдердің, мүмкіндіктердің бар екендігі анық. Әрине бұл жердегі әрдайым баланс қой, сақтау керек. Адам зат мүддесі мен ғылымның дамуы арасындағы баланс қой, толықтай келісемін. Мен бірақ мына мәселеге көшкім келіп тұр. Әрине Нобель сыйлығы бұл үлкен бір айсберг секілді ғой, біз айсбергтің ұшын көреміз, ғылымның басы, бірақ оның астында да үлкен ғылым бар негізі, әртүрлі сала бойынша. Компьютер ғылымынан бастап, жаңағы лингвистикаға дейін, әлеуметтік ғылымдардан бастап, экономикаға дейін дегендей. Мысалға 2022 жылы 2,5 миллион мақала жарияланған екен түрлі тілде,
сапасы әртүрлі, бірақ дегенмен де жарияланған. Және тренд 8-10 пайызға өсіп отыр жыл сайын ғылыми мақаланың мазмұны. Сіздердің ойларыңызша осы соңғы 15-20 жылдағы қарқын дамыған қандай салалар бар? Олардың ғылыми қазіргі үлесі қаншалықты болды? Мен мысал келтіре кетейін. Мен мысал жиі байқайтын лингвистика қатты дамып кетті қазір. Әсіресе компьютерлік лингвистика. Машиналардың өздігінен бір мәтіндерді шығара алуы, оларды түсіне алу деген өте үлкен революция болды деп айтуға болады. Басқа қандай салалар туралы сөз қозғай аламыз? Бұл мәселеде мен ойымша әр мемлекетпен жеке қарау керек сияқты, қай сала мықты қатты дамыды деген. Өйткені әр ел өзінде қандай проблема бар, соны шешу үшін инвестиция құяды ғылымға. Қытайға айталық, мысалға Қытайда қай сала қатты дамыды, сол салаға олар инвестиция құйды, соны дамытты. Сол сияқты Қазақстанда өзі қай саладан кем тұстар бар, сол салаға көп деп ақша құяды, сол салада көп зерттеу жұмыстар жасалынады, сол салада көп мақала шығады. Америка қай салаға көп ақша құяды, инвестиция құяды ғылымда. Сол бүкіл сала сияқты Америкада. Бүкіл сала болғанда да арнайы өздерін экономика, бизнес болсын, генетика болсын, міне сол салаларға қызығады. Қытайда сол өзінің қызығатын салалары бар, нанотехнология деген секілді, биотехнология, ғарыштық технология, міне сол салаларға ақша құйып жатыр. Сингапур мемлекеті өзіне байланысты көп қаражат құятын салалары бар, сол салаларға негізі инвестиция құяды. Қазақстанда өз несінде, үлесінде агротехнологияға, агробизнеске осы салаларға көп ақша құяды. Байқарауысыка STEM саласында көп ақша құйып жатыр, ғылым саласында көп қолдау көрсетеді. Осы STEM-дағы жаңалықтар STEM бойынша. Education, білім беру саласына да ақша құйып жатыр. Адам капиталын дамыту дейсіз. Адам капиталын дамыту. Оған да әртүрлі реформа жасалынып жатыр. Әр мемлекет өзінде қандай мұқтаждық бар, сол салаға бизнес ақша құйып, инвестиция құйып дамытуға тырысады. Соған қарау керек дейсіз. Соған қарау керек. Гүлсай ханым. Мен байқаған, соңғы жылдардағы байқаған өзгерістерге қарасақ, менің ойымша бірінші орында қазір келе жатқан ол және ақпараттық коммуникация және де жасанды интеллект осы 2021-ден бері трендте келе жатқан жаңалықтардың бірі. Және де қазір сол салаға өте көп маңыз беріліп жатыр. Сол салаға өте көп гранттар да беріліп жатыр қазіргі уақытта. Және екінші бір саланы айта кеткім келеді, ол жақында да жаңалық жасады деп ойлаймын. Бұл ғарыш саласы. Қазіргі кезде мысалы Марсқа адамдар Марста өмір сүре ала ма деген секілді, қазіргі баяғыда біз ойлағанбыз, ол деген мүмкін емес, тек қана космонавтар ғана ұшып бара алады деген секілді. Қазір мысалы Илон Маск уәде беріп отыр, адамдар мысалы ұшып бара алады деген секілді. Сол секілді мен ойлаймын, қазіргі соңғы жылдарда өзгеріс жасап жатқан екі сала осы жасанды интеллект және де ғарыш саласы деп ойлаймын. Қызық екен. Жаңа ғылыми мақала саны өсіп жатыр дедіңіз. Жалпы ғылыми мақала деген не? Ғылыми мақала деген енді сапасы екінші мәселе. Жақсы сапасын қай бере енді. Ғылыми мақала деген сөз ол мен мынаны жасадым, мынаны зерттедім, соны бір жазасыз, жариялайсыз. Демек ғылыми мақала саны өсті деген сөз, демек ол жерде бір әйтеуір нәрсе жасады деген сөз ол. Қалай болғанда да, ол енді оның бәрі сапасы деуге де келмейді енді. Жақсы сапасыздар бар шығар, бірақ сапалысы көбірек. Ол ғылыми мақаланың саны енді көбейсе, ол әрине ол жерде белгілі деңгейде бір ғылым жасалып жатыр деген сөз, ол барлық салада болсын. Енді Қазақстанның ғылымын айтатын болса, ол енді барлық сала керек бізге. Барлық салада да ғылыми мақаланы көбейту керек, ғылымды дамыту керек. Бұл жерде қоса кетейін, ғылыми мақалаларды жалпы жазылған кезде белгілі бір мәселе туындайды, сол мәселені жаңарту мақсатында жазып, соны ғылыми мақала жазады. Оны белгілі бір жаңағы өзі базалар бар, Scopus, Web of Science, Thomson Reuters деген, оларға белгілі бір журналдар кіреді. Сол журналдарға береді мақаласын. Егер сол ғылыми жаңалық болса, ол жерде де ғалымдар отырады, редакторлар отырады, тексереді. Мақала бар ма? Мақалада ғылыми жаңалық бар ма? Өйткені мен бір өзі мысалы бірдеңе зерттедім, оның бір мәселе болмауы мүмкін. Оны зерттеп тастағанда болуы мүмкін. Оны бере сал, ол ғылыми мақала жарияланбауы мүмкін. Сондықтан бұл жерде ғалымдар әсіресе бір жаңа инновациялық бір мәселенің шешімі осындай, немесе осының кемшіліктері мынандай деп. Енді ғылыми мақала өзі абзорлық мақалалар болады, енді ол жағын айтпай қояйық. Бірақ жалпы жаңа Ақмаржан ханым айтқандай, әр мемлекетте мысалы қазір биылда бізде мысалы жолдауда айтты ғой, тренд искусственный интеллект, жасанды интеллект. Жасанды интеллект арқылы біз өзіміздің заңнамалық нормамызды барлық сала жағынан да
ол қарқынды дамып жатыр. Мысалға біздің мемлекетте қазіргі таңда су мәселесі туындады. Су мәселесін біздің ғалымдар зерттеп жатыр. Қалай оны көбейтсек, шетелдік үнемдесек, немесе ана шетелдік мысалға немеде сол ғалымдармен кездесіп, немесе шетелде мысалға сол проблема, сол мәселені қалай шешті? Қалай ана мысалға не ойлап тапты? Сол суларды қайдан алып келіп жатыр мысалға да? Сол мәселені зерттеп жатыр. Яғни бұл мемлекетке де байланысты. Яғни қай мемлекет мысалға қалай көбірек көңіл бөледі, сол бойынша ол мақала санды өседі. Бірақ ғылыми мақала өсті деп жаңалықтар ғылыми үлкен өзгерістерді болды айта алмаймыз. Бір-бірінен көрсеткіш емес дейсіз ғой, корреляция жоқ. Ол көрсеткіш емес. Бір мәселені айта кетсем бола ма? Жаңа мен айттым ғой, әр елде қоғамда қандай проблема туындайды, соған назар аударып, ғалымдар соған көп үңіле бастайды. Егер де жасанды интеллектке байланысты көп мақала шығып жатыр ма, бүкіл әлем соған қызығып жатыр да. Кезінде білесіздер, осыдан 1-2 жыл бұрын COVID болды. Бүкіл әлем COVID-ді зерттеді, COVID-ке жазды да. Сондай нәрсе ғой, мен айтқым келген ой. Иә, қандай проблема туындады қоғамда, ғалымдар соған үңіледі, соны зерттейді. Енді қазіргі кезде, соңғы кезде мысалы жасанды интеллект десек, яғни қоғамның назары, фокусы сол жасанды интеллектте болып тұр ғой. Соған байланысты зерттеулер көп, соны зерттеуге қолданып жатыр, проблемаларды шешуге қолданып жатыр. Одан кейінгі мәселе, мен ойымша, қазіргі таңда әлемдік деңгейдегі қозғалып отқан мәселелердің бірі global warming, яғни климаттың жаһандық жылынуы, климаттық проблемалар, экологиялық проблемаларға әлем бойынша қазір назар аударылып жатыр. Ол да тыс қалып жатқан жоқ. Көп зерттеулер сол салада да жасалынып жатыр. Тілдік салада да, мен өткенде конференцияға қатыстым, Қазақстанда болған, сол UCL, University College London, топ университеттерінің ғалымдары келді. Қазақстанда қандай мақала көп шықты деген кезде, EMEA-ға байланысты шықты. EMEA English Medium Instruction, яғни ағылшын тілінде дәрістерді оқыту. Осы салада көп мақала жазылған екен да, оның сапасы бар ма, жоқ па, белгісіз, білмеймін, о жағынан анализін қарамадым. Бірақ сол EMEA саласынан өте көп мақалалар шыққан екен Қазақстанда. Қызық. Бізде де қазір қоғамда бар ғой тренд ағылшынша үйренуге деген. Көп оқуға талпыныс бар. Ғылымда бізде ағылшыннан келе жатыр деуге болады қазір. Мен жаңа Қанат мырза Scopus деп айтып қалдым. Мен халықаралық Scopus-қа кіретін, мен 6 журналдың редакторымын. Енді өте күшті екен. Сол жерде енді біздің журналдарға енді беретін. Қалай тексересіздер иә? Енді мен редактор ретінде бірінші бір қарап шығамыз. Яғни абстрактно оқимыз деген сияқты. Нақты не жазылған үшін сапалы ма? Сапалы жоқ болса бірден ары қарай реджек жасаймыз, яғни қабыл шығармаймыз деген сияқты. Екіншіге содан кейін рецензенттерге, жаңағы тексерушілерге береміз. Содан кейін оның енді өзінің басы бар, жарайды. Ол айтайын деген бол емес. Ол жердегі енді сол жақтағы енді біздің журналдардағы енді мақаланы былай енді өзім редактор ретінде анализ десем, енді бізде көбінесе бәрібір де жаратылыс санадағы келетін мақалалардың саны көп. Жаңағы сіз айттыңыз ғой, жаңағы English English Medium Instruction-ға мақала көп дегіңіз, бірақ мен ол жағынан хабарым жоқ екен. Бірақ химия сол сала. Жоқ, енді мен ол химия болсын да, мен мысалға қоғамдық ғылымдарды да қарап отырамын. Бізде жалпы Қазақстанда қоғамдық ғылымдар өте нашар дамыған. Яғни сол жақтағы мақала саны біріншіден өте аз, екіншіден сол саладағы мақала жазатын адамдардың саны өте аз. Айтып тұрған жаңа гуманитарлық деген саясаттану, тарих. Иә, саясаттану, тарих, тіл білімдері осылар. Енді сол саладағы докторанттар қорғай алмай ұзақ уақыт жүреді. Тіл білімі, оның ішінде қазақ тіл білімі деген сияқты. Олардан кейбіреуінен жаңағы қателеспесеміз қазақ тілінен бе жаңағы Scopus-тың талабын алып тастаған. Өйткені олардың көп, олар да қысқасы жаза алмайтындар өте көп шықты. Әрине. Жаңағы не үшін қазақ тілі, не үшін жаңағы шетелдік қызықпайды, алмайды деген сияқты ше. Жоқ, мәселе ол қызықпайды, алмайды емес. Олар қызықтырып жазалу, жазалмау деген нәрсе. Ол мысалы басқа тілдің бәрін жазып жатыр, алып жатыр, мысалы не үшін қазақ тілін алмайды? Ол мәселе ол жерде нақты мамандардың саны аз. Ол жазғандар бар ғой әрине. Критикалық масса жетпейді дейсіз ғой. Иә, ойдым, мысалы қазақ тілі бойынша жазып докторлық қорғағандар бар, жаңағы Scopus-қа мақала шығарғандар бар, бірақ көп сандысы солай сол деңгейде емес, жаза алмайды. Сондықтан иә, көп сандысы қорғай алмай қалды. Қызық. Қосып берсем болады ма? Иә. Бізде мысалға мен өзім Қытайда оқыған кезде докторантурада, бізде университетімізде менің мамандығым бойынша белгілі бір журналдар бар. Тек сен сол жерде мақалаларды оқи аласың. Басқа журнал, яғни база данныхты айтып отқан жоқ, белгілі бір журналдар бар, ол журналдар рейтингі өте жоғары. Ол жаңа Нобелевский лауреаттар сол жерге соны мақалаларын шығарады. Ол нені көрсетеді? Ол біріншіден жаңағы Ахмаржан ханым айтқандай трендті көрсетеді. Қай сала дамып жатқанын көрсетеді. Ол бір. Екінші, олар қандай методология, қандай нені пайдаланып жатыр, қандай технология, қандай лабораторияда жұмыс істеп жатыр, соны көрсетеді. Үшінші нәрсе, олардың зерттеу арқылы біз уже трендті білеміз, мәселені білеміз. Яғни біз содан жоғары егер бірден ойлап тапсақ,
деген олар Қытайда өз солай. Яғни ол бір. Екінші, қорқыған кезде сен жоғары деңгейдегі журналға мақалаң шығу керек. Міндетті түрде. Олар жаңағы нені қарамайды, төмен деңгейді вообще елемейді. Қарастырмайды. Тек жоғары деңгейді. Сонда ол сіздің жаңа талпынысыңыз, жаңа оқыған мақалаңыз уже біліп отырасыз да. Өте қызық. Сіз сан деп қалдыңыз, сапа деп. Мен жаңа қарап отсам, ең көп Нобель сыйлығы иегерлері ақшыта екен. Иә, 412 ақш азаматы дейік. Содан кейін Ұлыбритания 137 лауреатпен, сосын Германия екен. Және жақында зерттеу шықты, иә? Қазіргі Нобель сыйлығы алу шансыңыз есептейді. Егер сіз Азияда туып, өсіп, осында жұмыс істесеңіз, сіздің алу шансыңыз өте төмен дейді. Егер сіз ақша көшіп барсаңыз, сіздің Нобель алу шансыңыз еселенеді деді. Автомат түрде бермейді, бірақ сіз айтқандай лабораторияда дұрыс жұмыс істеу, дұрыс жетекшімен жұмыс істеу дегендей. Осы тұрдан келген кезде географиялық орналасуы қаншалықты әсер етеді сіздің Нобель алуыңызға, қандай фактор ретінде қарастырыламыз? Ойымды айтып кетсем бола ма? Осы не бойынша. Мен де Англияда оқыдым, Уорвик университетінде. Докторантураны сол жақта жасадым. Былай қарағанда менің алған білімім 18 мың паунд тұрды. Бір жылдық алған білім 18 мың паунд. Есептей беріңіз. Фунт, иә. Өте қымбатты, 18 мың паундқа сіз Қазақстанда бір үй ала аласыз, былай қарағанда бір бөлмелі, екі бөлмелі дегендей. Сондай құны, сондай. Неге ондай қымбат тұрады? Неге? Инфраструктураға құяды. Ондай оқу орындарында бүкіл жағдай жасалған, мықты-мықты лабораториялар бар. Яғни ол ақшаны олар ғылымға құяды. Элементарно сіз жаңағындай Қанат мырза айтты ғой, мықты-мықты база данықтардың ғана мақалаларына сіз қол жетіп, соны ғана оқи аласыз. Онда мықты-мықты база данықтарға достық болу үшін, сізде деректерге қол жетімді болу үшін, сол университетте оқитын студенттерге оның базасы өте қымбат, жарналары өте қымбат, жазылу жарналары өте қымбат. Соның бәрін ұстап тұру үшін осындай қаражат құйылады. Ол қаражат қайдан келеді? Сол біз сияқты студенттер құямыз. Енді ол қаражат құйылды. Жаңалық сондай инфраструктурасы дамыған, бүкіл жағдай жасалынған елдерде жаңалық шықпағанда басқа қайдан шығады деген сұрақ туындайды. Яғни олардың ғылыми базасы бұрыннан қалыптасқан. Мен тілдерді зерттеуге бардым. 1960 жылдардан бастап тілдегі технологияны қолданысына дейін зерттеп тастағанда бүкілі бар дейсің. Иә, бүкілі бар. Радионы қолданып бастағаннан бастап, олар сол заманнан бастап зерттеулерді осы заманға дейін алып келген да. Яғни не үшін істеді? Тілді оңай үйрету мақсатта жету үшін сол зерттеулерді жасағанда біздің нелерге қарасам, өте санаулы тіпті жоқ тілдегі технологияның әсері, тілдегі технологияның қолданысы деген. Яғни оларда мүмкіншілік бар, сол зерттеулерді жасаған, қаражат құйған, инфраструктура жасаған, сондай мемлекеттерде жаңалық шықпағанда, мен ойымша. Енді жаңа сіз географиялық, мен ойымша Қазақстанға ол әсер етпеу керек. Неге? Өйткені біздің қазіргі жастарда үлкен мүмкіншіліктер өте көп. Неге? Болашақ бағдарламасы бар. Біздің мемлекетте мысалға бірнеше тілді меңгеруге болады. Қазіргі таңда ғылым тілі, бизнес тілі, ол ағылшын тілі де. Біздің қазіргі таңдағы 7-8 жастың баласының айлтысы мысалға 7.5. Мен өзім қарындасым 7.5 алды айлтыстан да. Мен ойымша қазіргі таңда 9-дан деп айтты. Иә, 9-дан. Ол бір мәселе, ол бір мәселе. Екінші мәселе қазіргі таңда біздің жастар болашақ бағдарламасы мен жас ғалымдар стажировкаға барады. Яғни олар барып, сол лабораторияда жұмыс жасайды. Жұмыс жасап көріп келеді да, сол қандай ғылым сатыда екен, және заманауи лабораторияда көреді. Әрине ол мысалы келесі ал мына жаққа бір үлкен өзгерістер енгізбеуі мүмкін да, ол белгілі бір уақыт керек. Мысалға әрине ғылым ол ұзақ процесс, соны түсіну керек. Мысалы мың жас ғалым барса, және неге стажировкаға, соның бір 10 ғалымы или біреуі ату мүмкін да. Ол бөлек мәселе де. Сондықтан бұл жерде мен географиялық нәтижені көріп тұрған жоқпын. Яғни шектеу көріп тұрмын. Яғни бұл жерде менің бұл мақсат айтқым келген ойы, сіз қазір мына жерде велосипед ойлап табудың қажеті жоқ. Сіз ана жақта уже мысалға қазіргі таңда электроавтомобиль қазір тренд болып кетті, байқадыңыздар ма? Бізде елімізде электромобиль, оның заправкасы ақырындап қойыла бастады. Тіпті мына Астана қаласында көп электрозарядтайтын құрылғылар шықты. Яғни қазіргі таңда болашақта уже мұнай мен газға, бензинге тапшылық азаяды. Осы салада өзгеріс жасауға болады дейсіз ғой. Өзгеріс жасауға болады. Яғни бұл салада қазіргі таңда сонда біздің бұның үлкен өзгерісі біздің мемлекеттік тарапынан
ол ғалымдарға үлкен бір жаңа көмек берді деп ойлаймын. Және ол болашақта мүмкін бізде Нобель сыйлықтар шығуы мүмкін дейсіз ғой. Менің ойымша ол ғылымдағы айтып жатырсыз ғой, Нобель сыйлығының осы географиялық жерге байланысты ма деп. Мен ойламаймын, байланысы жоқ секілді деп ойлаймын. Өйткені ғылымдағы сол мемлекеттегі ғылымда болып жатқан ауа райына байланысты деп ойлаймын. Негізінде жүйелікте деп ойлаймын мәселе. Егер мысалы сол салада, былайша айтқанда, жастардың тілімен айтқанда, сол салада ауыратын адамдар көп болса, сол мемлекетте қалу да, сол мемлекетте, яғни ары қарай даму да өзгере береді да. Мысалы біз жетекші осы дамып жатқан мемлекеттер деп айтып жатырсыз да, мысалы ақштан көп шығыпты, немесе Ұлыбританиядан көп шығыпты. Өйткені ол сала ол жақта өте танымал. Ол салада жұмыс істейтіндер көп. Және де олар дәріптеледі қоғаммен. Сондықтан менің ойымша Қазақстанның ғылым осылай Нобель сыйлығының егер шығуына жақын арада үлкен мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Өйткені қазір бізде ғылым саласы дәріптеліп келе жатыр дейсіз. Дәріптеліп келе жатыр, иә. Ол мүмкін болу үшін не істеу керек? Дәл солардың сияқты ғылымды жағдай осы жерде болу керек. Дәл солар сияқты лабораториялар болу керек. Мысалы кез келген нәрсені анализдасылатын. Мысалға енді мен осы келген енді өмір бойы ғылыммен айналысып келе жатқан адам ретінде айтайын, біз белгілі бір затты анықтау үшін өте қиын. Мысалға біздің өңірлік университеттерге оларға тіпті қиын. Мысалға айталық, біз енді химияда масс спектроскопиде NMR ядролық магнит спектроскопиіңіз бар, жаңағы әртүрлі микроскопта бар, трансмиссион электрондық микроскоп, анау сканер электрондық микроскоп дейміз. Енді соның өте аз жерде орналасқан, мысалға өте аз. Мысалға айтайық, Назарбаев университетінде бар. Енді анау бір ауылда демей ақ қояйын, басқа өңірдегі университеттер жоқ оларда, жоқ. Ол кісілер жасаған күннің өзінде де жаңағы өзінің жасаған экспериментін дәлелдей алмайды ешкімге, көре алмайды. Олар эксперимент жасадым ба екен деп журналға мақала бере алмайды. Эксперимент жасадым, нәтижесі мынандай, жаңағы микроскоптағы суреттері мынандай, анализдері мынандай шықты деп соның бәрін дәлелдерін апарып көрсетуіңіз керек. Міне шықты, мына жасаған экспериментіңіздің дұрыстығын дәлелдеуіңіз керек та. Оны ондай бір құрал жатықсыз, ол іштеңімен дәлелдей алмайсыз. Өйткені бізде ол жоқ сондайлар. Бізде сондай орта жоқ. Назарбаев университетінде бар, бірақ оның бәрімен 100% түгел бәріне қол жетпей айта алмайсыз. Жоқ. Енді бәрі нәрсе бар деп айта алмаймын. Өйткені Назарбаев университетінде бізде кемелдірек жер сол жер ғой енді. Бірақ ол жердің өзінде толық емес. Ол барлық нәрсе жоқ. Шетелмен салыстыруға келмейді ол. Мысалы Кембриджбен жағы MIT-дегі лабораторияны мүмкін емес. Ол салыстыра алмаймыз онымен. Бірақ біздің еліміздегі ең жақсырақ Назарбаев университеті болғаннан кейін сол біз мысал қала береміз ғой, сол жерде бар енді. Айтқым дегені сол ғой, ол жердегі орта, ол жердегі жағдай бізде жоқ та. Элементарно мен де университетте отырып зерттеу жұмысым жасағым келеді, бірақ анализ жасайтын элементарно SPSS, NVIVA деген секілді қолжетімді ол жақта болған құралдардың бәрі жоқ та бізде. Жақсы. Өзіңізбен келісемін, түрлі фактор бар жағында, ресурс, бірақ бәрібір де сол орта ең шешетін нәрсе ортада және ресурстар ғой. Мен қорытынды сұрақ қояйын, қысқа жауап берсеңіздер өтініш. Альфред Нобель былай деген екен, әрбір өнер табыс ашылған жаңалық адамдардың санасына өшпес із қалдырады. Бұл бізден кейінгі ұрпақтарда мәдениетті өзгертуге, жетілдіруге қабілетті адамдардың санын көбейтетіндігіне үміттенемін деп айтқан екен. Бұл тұжырыммен келісесіздер ме? Яғни ғылым келер ұрпақтың өмірін жақсырақ етеді, мәдениеттірек етеді дегенге. Әрине келісеміз. Болашақта болжау өте қиын, шындап келгенде. ChatGPT қайда баратын, жаңа айтып жатыр ғой, мен негізі технологиялық өзгерістер ол жұмыссыздықты жоқ қылады деген мәселені айтқан жоқпын. Жұмыссыздық ол әр жұмыссыздық болғанда жұмыссыздық бола береді, бірақ ол технологияға байланысты бола ма, болмай ма, жаңа жұмыстар ашыла ма деген секілді, оның қаншалықты ғылымның ол нәрсеге үлесі қандай болатынын ол болашақтың ғана болжамы, яғни ол қоғамға қандай өзгеріс алып келетінін біз нақты қазір пішіп айта алмаймыз. Соны айтқым келеді. Қатпырсыз. Келісесіз бе бұл тұжырыммен, келіспейсіз бе? Жалпы ғылым саласы адамзатқа үлкен жақсылықтар әкелу мүмкін, кер де әкелу мүмкін. Бірақ ең бастысы адам баласына және осы ғылым саласы дұрыс жағынан дамыса деп ойлаймын да. Керісінше емес, оны қауіпсіздік жақты ойлап, мысалға ол мемлекетке не болуы мүмкін, әртүрлі салаларда әкелуі мүмкін да. Мысалға әртүрлі экономика саласында ол дағдарысқа келетін бір жобаларда болуы мүмкін, кризисқа да. Сондықтан бұл жерде осындай бір Нобельске сыйлықтар берілсе де, қандай да сыйлықтар берілсе, мен ойымша сол барлығын ескерген дұрыс деп ойлаймын. Зайхан? Былай тек қана жақсылық әкеледі деп
айту бір үлкен қателік болады деп ойлаймын. Ең бастысы ол ғылыми жаңалықты ашылғаннан кейін ары қарай қалай қолдану деп ойлаймын. Меніңше ең маңыздысы осы. Жексенбек мырза. Я мен сол мақсатқа байланысты, дұрыс мақсатқа қолдансаңыз дұрыс болады, қате мақсатқа қолдансаңыз қате болады. Ниетке байланысты. Пікірлеріңізге көп рахмет. Өте тұшымды пікір алмасу болды. Негізі Нобель сыйлығы тек жалғыз ғана сыйлық емес қой, ғалымдарға берілетін, бірақ маңыздылығы қоғамдағы талқысына орай қазіргі адамзат мәдениетінде үлкен орынға ие. Менің ойымша кішкене болса да қоғамның арасында ғылыми талқылауды, ғылыми ойлауды дамытса өзінің нәтижесіне жетті деп айтуға болады бұл сыйлықты да. Әзірге айтарымыз осы. Бүгін біз 2024 жылғы Нобель сыйлығы туралы талқылаған болатынбыз. Хабарды қайталап Абай ТВ-дің YouTube-тағы арнасынан немесе abaytv.kz сайтынан көре аласыздар. Қош, сау болыңыздар.